Oral қаласында 76 жылы біз апрельдің 2-ші жартысынан бастап менің алғашқы гастролім басталған. Осы жерде біз бір ай жүріп осы колхоз, совхоз отделениенің бәрін аралағанбыз. Менің ең алғашқы гастролім сол есімде қалған. Мен үшін өте ауыр болды, себебі мен ондай сапарға шығып көрмеген. Бірақ көп нәрсені сол бірінші гастрольден үйреніп қайттым. Ол кезде мен алғашқы қадамым. Бірақ көрермен мені таныды. Себебі мен республикалық конкурсты жеңіп алған болатынмын. Содан бір жас әнші шықты деп, осы біздің Қазақстан көрермені мені білетін. Сол алғашқы тұсауым кесілді осы Орал облысында. Ендеше сізге керемет сәттілік тілейміз. Құрметтеріңізге үлкен рахмет, қадірлі көрермен. Мен бақыттымын. Сіздердей менің тыңдарманым бар, көрерменім бар. Мен сахнада 41 жыл ән салып, соның ішінде ең аз дегенде Оралға бір 10 рет келген шығармын деп ойлаймын 40 жылдың ішінде. Тағы да кездесе берейік. Аман болайық. Бақытты болайық. Сіздерге шын жүректен Роза Рымбаева. Кеш жарық құрметті өнер сүйер ағайын, қадірлі меймандар. Сәлем саған Ақжайық атты концертімізге қош келдіңіздер. Енді көктеммен бірге барлық осы жақсылық келеді ғой. Сондықтан бүгінгі кеште көбінесе осы көктем әндері, махаббат әндері орындалады. Сондықтан сол көктем леп деген әнмен осы кешті бастайын қабыл алыңыздар.
Жазатын темасы көктем менен махаббат қой.